әлемдік қауымдастықтың қысымымен Қытай салған санкция Солтүстік Корея экономикасына ауыр соққы боп дейді. Сейсенбіден Бейжің бұл мемлекеттен тас, темір рудасы тәрізді заттарды импорттауға тыйым салды. Бұған Біріккен Ұлттар Ұйымы мен Америка Құрама Штаттарының экономикалық эмбарголарын қосыңыз. Осындай сындарлы шақта ресми Пхеньян Америкаға қарсы ұрандарды күшейтіп отыр. Ким Чен Ынның көздегені не? Бұл сауалға тілшіміз Арай Төлегенқызы жауап іздеп көрді. Солтүстікте оңтүстіктің келісімінсіз соғыс болмайды. Мұны Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Ин бүгін мәлімдеді. Оның сөзінше мұндай уәдені ақш әкімшілігі беріп отыр. Құрама Штаттар мен президент Трамп Солтүстік Кореяға қарсы әскери әрекетке бармас бұрын келіссөз жүргізуге және бізбен келісуге уәде берді. Корей түбегіндегі жағдай ақш пен Солтүстік Корея лидерлері арасындағы өткір сөз таластарынан кейін ушығып кетті. Пхеньян Гуам аралына баллистикалық зымырандарын жіберетінін айтып, сес көрсетіп келеді. Бұл жерде Американың әуе базасы орналасқан, ал Дональд Трамп болса, бұған қарсы кектің өте ащы болатынын ескерткен еді. Солтүстік Корея мәселесін әскердің күшімен шешу мүмкін екенін оның Латын Америкасында жүрген орынбасары да жоққа шығармады. Президент Трамп анық айтқандай, стратегиялық төзім дәуірі өтті. Барлық тәсілдер үстелдің үстінде жатыр. Жанжал отын жалынды сөздермен өршіту кемдер әулеті саясатының бір бөлшегі дейді сарапшылар. Мұндай әдістің басты мақсаты ақшты тең дәрежедегі тікелей келіссөздерге көндіру. Сонда ғана Вашингтонның санкциясынан құтылуға болады. Егер экономикалық эмбарго әрі қарай жалғаса беретін болса, Солтүстік Корея экспорттан түсетін табыстың 80%-нан айырылуы мүмкін. Демек миллиондаған адам жұмыстан айырылады. Ал мұндай жағдай режимнің өзіне де қауіпті. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.